Қызылорда қаласындағы балабақша қызметкері жұмысындағы шындықты айтам деп арнамызға хабарласты. Тәрбиеші мектепке дейінгі мекемеде барлық қызметкерлер бала қараушы емес, басшылардың күңі мен құлындай боп кетті дейді. Қора тазалап, қысы жаз балабақшаның алдындағы малдың қиын тасу біздің міндетімізге айналды деп ашынған тұрғын арнамыздан көмек сұрады. Бейне кадрларды бір көргенде білек сыбана, қара жұмысқа кіріскендер жалдамалы жұмысшылар деп ойлап қалуыңыз мүмкін дейді Мақпал Сыздықова. Айтуынша, бұл сыр берекесі балабақшасының тәрбиешілері мен басқа да қызметкерлер екен. Осында 2 жыл бұрын тәрбиешінің көмекшісі болып жұмысқа орналасқан Мақпал Сыздықова балабақша ашылғаннан көрген күніміз осы деп күйінеді. Сыр берекесі балабақшасына тәрбиеші көмекші ретінде мен жұмысқа қабылдандым. Бірақ ол тәрбиеші көмекші ретінде емес, бізді жаңағыдай Сол ненің балабақшаның құлы сияқты бізді жана бағбаны сияқты сөйтіп жұмысқа салды. Бағбаншыда болдық, қарауылда болдық. Біз сол жердің көңін тасимыз, ғыпесін тасыдық, сол жердің шөбін жыламыз. Одан қалса жаңында қорасындағы тауықтың боғында тазылап біз бәрін тасыдық. Мақпал Сыздықова басшы қара жұмысқа салғаннан бөлек тіпті жалақыларымызды дұрыс төлемейді деп құзырлы органдарға арызданып жүргенін айтады. Ал бүгінде өзі балабақшаның жөндеу жұмысына 3000 теңге қоспағаным үшін қызметімнен қудаланып жүрмін дейді. Ал балабақша меңгерушісінің сөзі бұған тым керағар. Ол бұл жұмыстардың барлығы балабақшаның алдын көгалдандыру үшін жасалған деп отыр. Біреудің қорасы болғанда ол жерде біреудің қорасы емес, ол жерде біздің көгалдандыру жұмысы ғой. Мысалы қай мекемеге барсаңыз да субботник жасалады, иә, сенбілік жасалады. Жаңа балабақша болғаннан кейін жан жағымызда ағашпен ағаш егіп гүл егіп оны жан жағын көгалдандыру керекпіз ғой. Меңгерушінің 2 жыл бұрын ашылған жап жаңа балабақшаның маңайын қашан көгалдандырып болатыны белгісіз. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, информбюро, Қызылорда облысы.